Ынтымақ айкөлдік жөнінде көп сөйлейміз, бірақ өз өзіміз айкөл бола алмаймыз. Ынтымақ жөнінде сөйлейміз, бірақ көп ырқыр ашамыз. Адамға күн сайын, ең қиыны күн сайын адам болу деп Шыңғыс атамыздың ұшыл сөзін міне афоризм қылып өз үшін жан дүниесіне кіргізіп алғанбыз, бірақ ешқашан адам болғымыз келмейді. Мен бұл нәрсені айта берсең абдан көп. Ұшыл менің дөңгелек үстінде жүрген, бір сахнада жүрген кесіптестерім, ал ұлу болу, кіші болу мен үшін бары бірдей. Анан ұшылардың бір ұрматан арнап бір өз жазым әлі. Келіңіз. Қазір оқып берейін. Бұл үнді ырыс қылаш асылларым, бұйырып тағдыр сілер менен жақындадым. Бұл арырдар ырлар әлі ырдал елек, бұрғанағың тоқтот тағдыр, шашылбағын. Алтын үнді жез таңдай асылдарым, Алла бұйырып сілерге мен жақындадым. Азыр жақшы ырлар әлі ырдал елек, аста тағдыр, тізгін тартқын, асыл бағын. Шашпа мезгіл, жайлатшы ағымыңды, шамын үйліп өчірбе жарығымды, шамал бұрын бір топтырын жұлып кетті, шарт кескенде қиып күре тамырымды. Аста вақыт, жайлатшы ағымыңды, азыр ерте тоспой тұр жарығыңды, асылдарым ең мықтырын ырдай елек, ал күш беріп зырт еткізер тамырыңды.